Су демекші, тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту көрсеткіші жөнінен Батыс Қазақстан облысы аймақтар арасында көш соңында. Өңірде 443 елді мекеннің 163-і, яғни 36% ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Жергілікті билік биыл осы олқылықтың орнын толтыруға кіріспекші. Барлық қаржы көздерінен Ақбұлақ бағдарламасына 6,1 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл өткен жылы осы мақсатқа жұмсалған қаржыдан 20 есеге артық. Толығырақ әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Сырым ауданындағы Жетігөл ауылының жұртшылығын сапалы судың жайы толғандырады. Төңіректегі көп көлдің дені тұзды соры болғандықтан жерасты суы ащы. Сай жүлгілерден 3-4 метр жерден су шыққанымен дәмі кермек. Тұрғындар амал жоқ сол суды тұтынады. Жағдайы барлары ақшасын төлеп, ауласындағы құдықтарына құйғызады. 4 тонналық бұл. Соған құйдырып аламыз, осыны қыста жаңағы ноябрьде ең қар жаумай тұрып құйдырып аламыз, содан көктемнен балшықтан өткеннен кейін майға дейін жеткіземіз суды. Үнемдеп жеткіземіз, себебі оған дейін құйдыратын ақшамыз болғанмен жаңағы келетін жағдайы жоқ болып. Қазір аудан басшылығы коммуналдық кәсіпорын көліктерімен 45 шақырым жердегі Жетігөл ауылына күн сайын су тасымалдап отыр. Литрі 1 теңге. Алайда ол су мыңнан астам тұрғының таңдайына да татмайды. Келген суды таласып аламыз, ол жетпей қалды, халықтың алдына жетсе де артына жетпей қалады. Сонымен енді ауыз су мәселесі қиын жағдай болып тұр біздерде. Су жеткіліксіз су. Сусыз енді тіршілік жоқ қой. Сапар барысында жергілікті биліктен білгеніміздей мәселенің түйіні таяу уақытта шешілмек. Былтыр ауылдан 6 шақырым жерде 20 жылға жетер су қоры барланған. Биыл жоба сметалық құжаттар жасалмақ. Жалпы Орал өңірінде ауыз судың азабын тартып отырған жалғыз Жетігөл емес. Елді мекендердің тек 1/3 ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Осы олқылықтың орнын толтыруда ауқымды жұмыс алда жоспарланған. 2017 былтыр елді мекендерді сумен қамтуға 350 миллион теңгедей қаржы қаралса, биыл бұл мақсатқа барлық қаржы көздерінен 6,1 миллиард теңге жұмсалмақ. Барлығы 50 мың тұрғын мекендейтін 39 елді мекенге сапалы су жеткізіледі. Оның ішінде 7 ауылда жұмыстар биыл аяқталса, қалғаны келер жылдың еншісінде. 2 жылда осы мақсатқа 11 миллиард теңге бөлуді көздеп отырмыз. Күні бүгін Ақбұлақ бағдарламасы бойынша белгіленген нысандарға байқау өткізіліп, мердігерлер анықталуда. Көктем туысымен көп кешікпей құрылыс басталады дейді сала басшылары. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар.